Қайырлы күн, құрметті көрермендер. 1994 жылдан бері қарай әлемнің 100 деген мемлекетінде, соның ішінде біздің елімізде де қазан айының алғашқы жексенбісі ұстаздар күні деп белгіленген. Ұстаздар күні дегеніміз бұл, ұлағатты ұстаздарға ерекше құрмет көрсетіп, қоғам мен адамзат алдындағы өлшеусіз еңбектерін ерекше атап өтетін күн. Осы орайда біз бүгін Ақселеу Сейдімбек атындағы жалпы білім беретін мектебінің ұлағатты ұстазы, 37 жылдық тәжірибесі бар ерен еңбек еткен ұстазымыз Әбжанова Дина Балтабайқызымен кездесу ұйымдастырмақпыз. Мен Әбжанова Дина Балтабайқызы 1965 жылы 24 қыркүйекте дүниеге келдім. Жаңарқа ауданы Ералиев қазіргі ауылында тудым. Мен мектеп табалдырығын 1982 жылы тамамдап, 1983 жылы Жезқазған педагогикалық институтын 1988 жылы тамамдадым. Сол жылдан бастап білім саласын әрі қарай жалғастыруға Жаңарқа ауданы Жаңаталап ауылына келдім. Ол жерде 10 жыл ұстаздық мұғалімін атқардым. 2000 жылдан бастап Ақселеу Сейдімбек атындағы мектепте өзімнің отбасымды айтсам, отбасымда жолдасым, 5 балам, аяулы жарым бар. Балаларымның бәрі жоғарғы оқу орындарының грант иегері болып аяқтаған. Ең соңғы балам ол да қазіргі уақытта Қарағанды политехнический институттың 2-ші курсында оқиды. Ал 2 қыз баламнан 5 немере көріп отырмын. Шәкірттері ұстаздан озады дейді. Міне көп салада менің шәкірттерім жақсы бір салаларда жұмыс жасайды. Алды Евразия университетінде ұстаз, кент әкімі болып қызмет атқарады. Міне осындай әрбір салада менің осындай жақсы шәкірттерім бар. Жақсы қызметте істейді. Солармен біз мақтанып жүреміз. Алғысы деп айтқан жүректен басыйымын мәңгі ұстаз лайық құрметке. Құрметті ұлағатты ұстаздар, сіздерді бүгінгі кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге жеміс, әрқашан жақсы шәкірттерді тәрбиелей берулеріңізге тілектеспін.